Өзбекстанда карантин режимі жеңілдетілгеннен кейін коронавирус жұқтырғандардың саны күрт өсті. Бүгінгі күнге ең кемі 500 COVID дерегі тіркелді. Қайта жергілікті билік қазір елдегі эпидемиологиялық ахуал тұрақты деп отыр. Мамырдың 10-нан бастап бірқатар шектеу шараларын алып тастаған соң азаматтар өзін-өзі оқшаулаудан шығып, бір-бірімен жиі байланыста бастады. Осылайша қауіпті індеттің кең таралуына жол беріп алдық дейді эпидемиолог мамандар. Сонымен қатар эпидемиологиялық жағдайы нашар мемлекеттерден күн сайын 1000-нан астам өзбекстандық үйлеріне оралуда. Бұл да коронавирусқа қатысты жалпы статистикаға әсер ететін көрінеді. Ал елдегі саяси партияның бірінің жетекшісі Айшер Қадыров жақта жатқан отандастарын Өзбекстанға қайтаруды тоқтатуды ұсынғанын айта кетейік. Бүгінгі таңда көрші ағайын тамыздың біріне дейін карантин тәртібін қайта күшейтіп, адамдардың көшеде, ал көліктердің қала ішінде жүруін шектеп отыр. Сондай ақ қоғамды көліктің жұмысы, әуе және темір жол байланысы тоқтатылды. Примерно 500 случаев коронавирусной инфекции у нас в республике. Өзбекстанда күніне шамамен 500 коронавирус дерегі тіркеледі. Бұл 34 миллион халқы бар мемлекет үшін көп емес. Аурудың қарқынды көрсеткіші деген түсінік бар. Осы көрсеткіш бойынша біз тамыды елдері ішінде ең соңғы орындамыз. Бүгінде Өзбекстанда 100 мың адамға шаққанда 51 ғана науқас COVID-пен жатыр.